aşağı yukarı güney. Ассалому алейкум, жасылар ТВ телеканалының қадірлі телетамашабүйлері. Халқымыздың жүрек төрінен орын алған қосықлардың дөрелу тарихы хақында сөз етуші, сіз сүйген қосықлар тарихы көрсетуінің нәубеттегі санын тамашалап басладыңыз. Көрсетуіміздің бүгінгі санын біз студиямызда емес, бес қаланың бірі болған Шымбай районынан алып барамыз. Туған жерім Шымбайым, қызметіңе мен тайын, кіндік қаным төгілген. Ана жерім Шымбайым, Шымбайым. Керек емес аспанменен күрескен жайлар. Шенгел қораттандырсыз жасарман қалай. Орпа жұлдыздар көшелер Шымбай қаламай. Өз туылған жерін, ана отанның жырламайтын инсан болмаса керек. Кіндік қанымыз тамған топырағымызды қаншама мақтасақ та аз. Бес қаланың бірі болған тарихи тілдерде дастан Шымбай районы сөз шебері Өмірбек Лаққа. Өзбекстан қаһарманы Ибраһим Юсупов сияқты шайырларыменен белгілі. Бұл тарифтер бекар айтылмады. Себебі бүгін сөз етке шақ қосығымыз «Туған жерім Шымбайым» қосығы. Қосықтың сөзі һәм намасы Жалғас Шәкенов хатисі. Қосық хақындағы дәстүрлі мағлұматтарды қосық атқарушыларының бірі Махмут Өтегеновтан тыңлаймыз. Туған жерім Шымбайым қосығына келетін болсақ, арадан әзірге 10-15 жылдай уақыт өтіп кетті. Бұл қосықтың дүрелуіне келіп шығуына себепті сол 2007 жылдары алжаспасам сол кездері мына Шымбайлар өзіміз досымыз Файзолла Қадировтан тайын солайына біз алғанбыз. Сосын оны алып бірге жігіттермен ойласып қазымызда жа Азамат Қатиев сол группамызбен ойласып бірге келіпте сол қосықты бір алып досымыз Файзан алдық, одан кейін Құдай берген Сермбетке апарып, себебі қайттан бастан бастап аранжировка істеттік. Ол кездері дискеттің кездері, дискет ол кездері. Ондай бір жаңа телефондар қазіргідей TikTok, Instagram ондай зат жоқ. Ол кезде телефондардың ең несі Nokia, Samsung сол кездері. Жаңа Bluetooth-тан өтіп келетін уақытлар. Сонымен қосықты алып істеттік, MP3-ні алдық, алғаннан кейін телефонымызға өткеріп алдық, өткеріп жүрсек. Енді бір достарымызға, танысарға болсын, соларға бір өткеріп, тыңлатып көрсек, маған өткеріп, телефонға сол Bluetooth-пен өткеріп. Сол кезде соңменен бір MP3-нің өзі сол кезде бір көп таралып кетті да, MP3-нің өзі. Одан кейін біз жігіттермен ойластық, MP3 таралып жатыпты. Әжі болса бір клибін нам істеп тастауға тура келіп қалды ол кезде. Сосын бір клибінің әрекетін қылдық. Соны кішкене қарет жағынан жинап, сөйтіп клибін бастадық ол кезде. Енді жаңа Мавлида, Құдырат Медиа сонымен бірге сөйлесіп, договорласып клибін істедік. Клибін істегеннен кейін дискетке таралды ол. Енді 2007 жылдары сол істелді ол. 2007 жылдары істелді, әзір енді арадан сонда бір қанша 16-17 жылда уақыт өтіп кетті одан берді. Көшеде бәрі дискет сататын еді сол кезде. Қарасақ оқыда біз оның бір халықтың жүрегінен орнағанын онша сезбедік те біз. Сезбедік оның халықтың жүрегінен орнағанын сезбедік. Таныстар нелер шығып, зұңып өтіп, сондай қосықларыңыз нөкісте, или Қоңыратта, или Жәнібек жерде, басқа районларда дискетлерді базарда соны қойып қойыпты. Деп кейіннен қуанып жатырмыз, оқыда біз енді келімсейсат жоқ, ол дәрежеде бір халықтың жүрегінен төрін орын алады деген ойымызда да жоқ. Бір кеулігі деп шыға қойды ол қосық айдан келгенде. Осы орнына қосықтың сөзін һәм намасын жазған қосықтың дәстүрлі атқарушысы Жалғас Шәкеновтың да шаңырағында мейманда болып қосықтың дөрелу тарихы хақында мағлұматлар алдық. Шамасы 80
384 шамасымен оқуды. 82-де бітіріп келдім университетті. Одан бұрында қосыға айтатын еді. Бұрақлары десят деген ансамбль істедік біздер. 70-ші жылы, 75-ші жылы, 76-ші жылы университеттің бір группасына қойған бердік біздер үшеді тойда. Содан кейін әркім ар жаққа кетіп қалды, оқу деп бұрдыр көшіп кетті, соны ол тағып кетті. Сөйтіп со заманда енді әмі білесең, гитар жертеді, үш аккордпен қосықлар айтады. Сонда біздерде хобби дейміз ғой енді, сөйтіп үйренісіп кеттік. Сөйтіп со Шымбай деген қосық төреді. Бәлкім ол Шымбай енді былай айтқанда кеуелден шыққан бір жыда бір сүйіспеншілік туған қалаға өзіміздің жасап жатқанына Көкшіқала деген атақты көшемізге арналған болу керек енді ол уақытлары былай шіңкеуінен білмейсең түсінбесең былайша өзінен өзі пайда болды ол осы сөйтіп оны мына сабақтары көшелерде айттық, көшеде жүріп айттық, көшелікке ұнайтын еді. Бірақлар нөкістерде жүргенімізден естіп осыларды. Сонымен сол қос дөреді, өзім гитарамменен үйренген 3-4 аккордпен айтатын еді өздеріміз. Сөзінің ламасын жазған Шымбайлы өзіміздің ағамыз Жаласаға Шакент деген ақсақалым сол жазып, өзі сол ауылда көшеде гитармен айтып жүрген ол кездері. Одан кейін жаңағы біздің жаңа досымыз Файзолла оны алып, кішкене өзгеріс кіргізген. Куфлетін қалдырып, префебіне кіргізген. Ар заманға бір заман күлдер өтер арадан жерлерін соң қосып, тайырлап қойған екен, біз сол айына алдық та оны. Одан кейін уже Кодикке барып, істетіп қайттым. Дауысын жаздық, көйлі барып, бір келіп келіп. Қосық ақындағы басқа да мағлұматларды қосық атқарушылары Азамат Қожанов пен Хафиз Төлегеновтан да тыңдаймыз. Сол қосық туралы айтатын болсақ, қосық сол 2007 жылы шықты. Жүді бір өзіме қатты ұнады қосық. Былай, балардың істегені, музыкалары, сәтіне түскен, кейін клип шығардық, балалармен бірге ойласқан қалда клип істедік. Клипті халқымызға ұнады жүді. Жақсы шықты клипіміз. Сахналарда көп нелерде айттық. Концертлерде айттық, көп концертлерде айттық. Байрамларда айттық. Сол қосығын сөзін жазған Жалғас Шакенов деген ағамыз. Ол кісімен көрістік, кейін сол клипіміз шыққаннан кейін ол кісілермен көрістік. Нақыратлары нелерінде қадым өзіміз ағамыз, композитор, аранжировщик Файзолла Қыдыров жағынан да істелді. Қосықтың гармониялары өзгерді. Туған жерім Шымбайым қосығының келіп шығу тарихы мен өзім Салам группаға 2006 жылдан басылап біргелікте жұмыс басылағамыз. 2007-де, жаспасам 2007 жылы қосық менен Салам группаның кішкене қайтадан көтерілуіне болды деп ойлаймын. Бұл қосықтың шығуыда бірден тез таралды, жақсы шықты. Халқымызға ұнады, көплеген халқымыздың, еліміздің қызметлерінде, байрамларында атқардық бұл қосықларын, бұл қосығымызды. Кеңнен таралды деп ойлаймын бұл қосық. Себебі бұл қосық кенен келіп шығуы, кенен шығуында несінде, Яшылкөн ағамыз маған ұстаз болады, Файзолла Қыдыров, Шымбай топарының аранжировщигі, соның кішкене өзгеріс кіртіп, сілеп қойған екен. Құлағыма жақсы бір үйіне барып естісем, бір жақсы естілді бұл қосықтың несі. Сонымен ойласылған халда, Яшылкөн Махмұт ағамыз бенен, Азамат Қожанов бенен біргелікте сондай қосық бар екен деп жеткеріп келдім.
соң менен көрек-көрек деп барып көрсек, барсақ жақсы намалары, айтылу жолдары со заманға сай болып тұрған екен. Соның арасында Файз ағамыздан ұсатын менен сұхбатты со салам группа болып Махмут ағамыз, Азамат ағамыз менен біргелікте халқымызға таратқанбыз. Клиптен сол жылдардағы Шымбай районының көріністерін көріп, көпшілік балалығын еске алары сөзсіз. Себебі нағыз балалықтың шадлы дәуірі сәулеленген кадрлар ынсанды өтмішке жетелейді. Бұл қосықты істегенде Жаласаға Шакенттен ағанда Файзылда өзінің несіменен істеп, куплетлерін қалдырып, префебін өзгертіп сөзін жазып, өзінің інісі Мақсет Палатыпқа істеп берген негізі. Ол енді Мақсет Палатып білмейміз, енді негізі оны шығармады. Бізге енді соғыс ұнағаннан кейін, біз өзімізге ұнағаннан кейін өзімізге бір мақұл көрдік алуға. 2007 жылдар біз алған болсақ, ол 1-2 жыл одан алдым, 2005-те ма, тошын білмедім оны. Сол кездері істелінген 1-2 жыл ол Мақсет Палаттың есінде болған репертуарына тұрғанда, ол бірақ тойларда айтқан 1-2 жерлерде. Одан кейін барып 2007-те біз алдық та оны. Клип енді шығарудың өзі қиылдау, бәріне айланып келгенде қаражат алады. Сосын біз енді жаңағы Мәулида студиясымен сөйлескеннен кейін олар идеяларын айтты. Біз енді жігіттермен ойласып едік, сонда сондай клипімізді істеуіміз керек. Сонда Мәулида Құдыратпен сөйлескен кезде Құдырат бұны Шымбайда алайық деді. Шымбайда алайық деді, енді Шымбайдың көңілін алайық деді. Сонымен келіскенбіз, Шымбайға келді, Шымбайда түсірілді ол клип. 2007-те түсірілді да. Сол енді оны біз MP3-ін шығарған енді көпке ұзамай клипін шығарып әрекет қылдық та, арасы бір 2 ай 3 ай шығар. Енді ол жерде бір қызық оқиғаларым болды. Өзі бір бұл клипті алғанда бір августтың аяқтары еді. Ол кезде август аяғында енді ешкім оған шомылмайды. Бізге енді шомылып жатқан балалар керек болып қалды. Кегейде су бар болғанменен оған ешкім шомылмайды. Су мұздай да. Суға мүмкін емес. Қарасақ енді барлық сөйім күні болдық, барсақ енді шомылатын жерін алатын кезде еш бала таппады болған. Сосын бір достарымызға зона кетіп, кегелдің сол бойында тұратын, сол зона кетсек, сондасында клипке бізге бала керек шомылатын күн. Қазір жібереме деді, қаншадай бала керек деді, бір 10-15 бала керек, көп болса жүле жақсы себеп, 10-15 бала керек, барсақ жерге келді, кегенден бәрі апыр-тұпыр шомылып. Ең қызық жері бір балалығым лай суға ығып баратыр деген жері бар да, сөздің сөз қатарында. Соған бір бала шомылатқан кезінде, ең кішкентай бір баланың енді бір зор қазы жүреді, ағаларымен келген болу керек, соның арағында. Судың, енді ол кезде лай суы емес, тынық су да, тынық су. Сол кезде шетінде жаңа бала жылап отқан екен, кішкентай бала. Жатқаным жоқ, деген жоқ, дізелеп отырды, бірақ жылап отырды. Жылап отырған жерінде қозғалып, неғып жылап отыр. Сол қозғалған жерінде лай су кетіп отырды да ағып деді. Мен жаңа операторға айтамын сол кезде түсіріп жатқан балаларға, мына суды түсір, ал тынық судан ана балаң аяғының астыменен лай су кетіп отырды деді. Енді балалығым лай су болып ағып баратын жеріне керек қой. Соны қосын кезім, білмеймін енді ол жігіттер сол кезде монтажларында, бірақ ой көрінісінде болмаған ол сөмкені. Сол клип шықты, барлық жерде базарға барсаң әйтеуір ескерту сол қойылып жатқан, мен өзім Гуада болдым, Нөкіске барсам да сол қосып қойылып жатқан, ол кезде оны білмейді ғой біздер екен. Бір кездерде базарда жүрсек, Шымбайда да бір көп жігіттердің тоқтатып қалып көшеде. Танымаймын бірақ, сонда сәлемін беріп, аға бір сұрауы бар еді дейді, сіздің сол клипіңізде Шымбайдың үстінен түсірілген, біз соған дейді бір жігіттермен сұрласып қалдық деген сұрауды берді да маған. Қай жерде түсірілді деген дейді. Егер біз бес этаж больница дейтін болсақ, ол кезде бес этаж больницадан өзі көрініп тұр да ол жерде сөмкеде не? Дрон жоқ, ол кезде дрон деген жоқ, ол кезде дрон ешкім пайдаланбайды. Бес этаж больница дейтін десең, бес этаж больницаның өзі көрініп тұр да біз соған біреуміз бес этаж больница дедік, біреуміз телевизордың басы дедік. Сонымен біз сол затты шешеміз, сізден көргенім жақсы болды, сондан бізге айтып кеткім келді да қай жерде түсірілді бұл, немен түсірілді деген сұрау берді маған. А мен сонда айттым, телевизордың басынан түсірілді осы сөмкені. Телевизор бар ғой Шымбайдағы. Сол телевизордың басынан түсірілді. Ол кезде ол жігіттер
Одан қорқпай деген постоянно мініп түсіп жүрген балалар да, олар ремонтлайды. Өздері хабары бар. Ілтимас қылды, өздері барып барған кезінде басына түсініп сүріп берді оны. Есеріп болып қалды да ол. Көбінесе олар сұрады жаңа қызықсынып. Ол қайырлы түсірілді деген сұрау болды. Кейін басқа да клип істеген балалар да сол сөйлемді көп пайдаланды да жоғарыдан түсірілген. Жалғас Шәкенов қосықтың сөзін һәм намасын жазып қоймастан, оны халық арасында гитара менен ең дәсепке атқарған инсалардан бірі. Біз сөйлемкі процесі уақытында Жалғас ағадан гитара менен бұл қосықты айтып беруін өтініш еттік, һәм өтінішімізді мақұллап, сол дәуірлерді еске түсіріп, туған жерім Шымбайым қосығын бізге атқарып берді. Керек емес аспан менен тірескен жайлар. Жеңгел құра таңырсыз жасарман қалай. Орпан жолы тұр көшелі көкші қалама. Жетпес Париж, Токио, Вашингтонда. Орпан жолы тұр көшелі көкші қалама. Жетпес Париж, Токио, Вашингтонда. Шымбайым, Шымбайым, менің Шымбайым. Қаным менен терімсің, ен жерім Шымбайым. Туған жерім Шымбайым, қызметіңе мен тайым. Күнді қаным төрілген, ана жерім Шымбайым. Толған жерім Шымбайым қосығы сөз етілер екен, ұсы орында Салам Топар ақында толығырақ мағлұматлар білу үшін Топар ағзаларына сұраулар менен жүзлендік. Салам Топары дүзілгені негізі 1993 жылдары басланды саламдық бары болып. Ол кезде енді атап өтсем, әзірде Шымбай группасынан алдын Тимур Душанов, оның кішкене кезі, Мақсет Душанов, оның ағасы бар еді, Файзолла Худиров, паштүйшісі бәрі группа Шымбайын составы еді. И мен бармын да, оның составында. Енді және айтып өтсем, ол жерде Бақытжан Бекетов деген және бір досымыз бар еді, ол қазір Алматыда көшіп кетті. Одан кейін 94-95 жылдары Салым группасы не қылып, Шымбай группасына айналып кетті ол. Шымбай, группа Шымбай болып. Группа Шымбай өзімен өзі группа Шымбай болып кетті, ал мен өзім Салым болып жалғыз қалдым да. 95 жылдары Бүйренейден Азат Исмаилов деген жігіт болды қасымда. Қазір марқұм жатқан жері жайлы болсын. Сол 95 жылдары сол Шымбайға Азат келіп, бірге екеуміз Салым группасы болып қайтадан группа түзіп алдық. Сосын 95-тен бастап, өте бір 97-98-ге дейін Салым группа болып жүрдік. Соған дейін Салым группа демалыста, одан кейін 2007-тен бастап біз қайтадан Салым группа түзіп, сол Қафиз Азаматпен біргелікте Салым группасы болдық. Жаңағы себепші туған жерім Шымбайым қосығыменен біз елге кішкене танылып қалған болдық. Топарымыздың бірінші қосығы болды сол. Апай болғанда ең нешінші Салым группа болатын болғанда біздің енді мен ол сұрауға мен жауап бере алмаймын, себебі группа Шымбайдан алдын түзген жаңағы досымыз Файзолла Худиров. Ол сол кезде Салым группа болып түзіп, Салым группа болып жүрдік. Ол несіге Салым группа, мен бірақ өзім білмеймін. Сол Салым группа болып кетті сонымен. Негізі оны Файзолла Худиров біледі. Ал одан кейін Файзолла Худиров топ группа Шымбай болып кетті оның. Сол Салым топары деп біздер бұрын сол мен мектепте оқып жүрген уақытында сол эстрадаға қызығып жүрген уақытларымыз ол бұрын. Мектеп біткерейін деп жүрген уақытында сол 10-11 класымда сол эстрадада басыладым. Барабан инструментіне шертетінем, кейін әсте-әсте клавиш үйреніп, сөйтіп музыкальный школаларда оқыдық. Сол уақытлары, мектеп біткерейін деп жүрген уақытлары, сол Шымбай топары шықты 95-те запис шығарып басқан уақытлар, уже сол уақытларда шықты негізі. Бала кезімізден сол естік бұл Салым группа деген сол бала кезімізде бар еді. Мен өзім кішкене мектеп жасында едім. Қала берді сол Шымбайдан көп ұстаздарымыз болды. Ең бірінші естіміз Сәубет ансамблі болды. Бақтияр Қасметұллаев. Одан кейін одан алдынан сол мына біздерге ұстаз
Болатаға үбін язып, шарлық деген ансамбілер болды. Соларға қызығып өсіп, сол уақыттың өтуімен мектеп бітірдік. Кішкене сол тарауға қызығып басладым. Сонан кейін сол айланып келгенде сол баяғы өзім ойлап жүрген армандар болады адамда. Сол салам группаға өзім және де қала берші бәршені ұстаздарымызбен де көпшілік сөшінбайда ұстаздарымызбен де араласып қалдық. Оған қуаншылымын. Соның арасында сол салам группамен жұмыс істеп, сол көптеген қосықтар дүреттік. Сол ең бірінші қосығымыз сол туған жерім Шымбайым болды деп ойлаймын. Мен өзім себеп мен сол салам группаға араласқалы. Одан алдын салам группаның өзінің жеке қосықтарым бар еді. Сол 2006-тан бастап араласып кеттім сол салам группаға. Бірінші қосығымыз шағы қосығымыз болды. Одан кейін Назлияр деген қосықтарды дүреттік. Одан соңында 4-5-6 қосығымыз бар салам группа кезімізді болған. Орасында жа Азамат Қожан Яшылған ағамыз бар еді. Аранжировщик, клавишник, музыкант. Сол болмай қалып, Махмұт ағамызбен біргелікті айтып кеттік кейіннен. Ләйлі Мәжнүн деген қосығымыз болды. Нәзәлім деген қосықтарымыз болды. Қазіргі уақытта міне салам группа жоқ емес, бірақ бар елге дейін. Сол мына халқымыздың жақсы күндерінде, байрамдарында сол топар салам, топар болып елге дейін барып жатырмыз. Бұл қосық салам топар атқаруында халқымызға белгілі болды. Қосықтың авторы Жалғас Шәкенов бұл қосықтың салам топар атқаруынан хабары болған ба? Себебі оған кішігірім өзгерістер кіртілген. Мен ол қосықты бірінші естуім сол 90 нешінші жыл еді. Ұмыттым азыр. Мен өзім жаңағы редакцияда істегеннен кейін сол типографияның алдында бір шығып демалып отқанымда Дұғар Әсіпеттен сол қосықтың ауазы естілді. Бірінші рет 2007 еді. Сонда мен айран қалдым. Қақтан шықты бұл қосық депті. Мен қосығым бұл депті. Содан бір қызықсынып қалдым бұл. Қойш, өзіміздің балалар айтсын. Сол ғаресіздік байрамына арналып таярлық жүріп атыр еді соғақлары. Соғысты бірінші рет соғақлары естім. Кейінен той-пойларда естіп жүрдік. Жақсы атқарылған. Енді менің дәстілепкі шығарған қосығымда жаңа мотивтер нелер өзгешелеу енді. Нақыраты, припевы өзгерген, сөздер қосылған. Енді бәрібір мен профессионал емеспін. Профессионал түсінеді оны. Аранжировка істеген барлығын жақсылап. Болады, ұнайды маған. Біз ондай дәрежеде профессионал болмаған соң ондай дәрежеде атқара алмаймыз. Оны түсіну керек адам. Сол үшін группа саламның айтқан қосығы ұнайды. Бізді жақсы атқарған. Профессионал емеспін дегенім мәнісі енді әркім өзінің кәсібінде болу керек та. Баяғыда Фаина Раневская айтқан еді. Ал сен неге өзің өмір баяныңды жазбайсаң дегенде, мен актрисаман деді. Мен жазушы емеспін деді. Актриса актриса болу керек деді. Жазушы жазушы болу керек. Режиссер режиссер болу керек деді. Сонда әркім өзінің кәсібіне өзі иелік ету керек та. Қазір енді жаманлаған емес. Қосық шығарады. Өзі текстін жазады, өзі атқарады. Бірақ ол профессионал дәрежеде емес бәрібір. Бір күн қосық болады, екі күн қосық болады. Оны телевидениеде айтып отыр ғой. Кеше Дәлібе Мамет братаған ол туралы айтып кетті. Соның үшін әркім өзінің кәсібі менен болу керек та. Сол. Темп жылдан жылға темп өсіп отыр ғой. Шаққан болып кетіп отыр. Біздің ол кездегі темп сол уақытта темп еді. Енді қазіргі тойларда ол темппен ойнамайды, тартпайды. Соң үшін біз ойласып пайызбен бізге тойский вариант қылып істеп берді. Оны вариантын істеп көрдік. Бірақ оны мен тойларда айтып жүрдік. Құдай қаласа ел істелінеді ғой қайтадан бәрі. Заманауи қылып жаңартуға болады бұл жерде. Фестивальдарда да соғыспен қатынастық біз. Бірақ енді халыққа да рахмет. Сол кезде Шымбай Тимур Шымбайда болғаннан кейін соғыспен біз шыққаннан кейін
көтеріп тастады стадионды халқымыз. Бір енді қуанатын жері, енді райондарда да концертте жүрген ақыларда, басқа райондарда жүрген ақыларда біз ойлайтынбыз жаңағы Боғозық деген Шымбайдағыларға қызық шығар деп ойлайтын едік. Ол ондай емес екен, сол Боғозық айтқан кезде біз басқа райондардың адамдары қосылып айтып отқанынан куәсі болдық та, бір жағынан қуандық, жақсы ойлайды екен ғой деп. Шенгел қора қандырсыз жасарман қалай Орпан жолы тар күшелер шынбай қалама Жетпес Париж, Токио, Вашингтонына Орпан жолы тар күшелер шынбай қалама Жетпес Париж, Токио, Вашингтонына Туған жерім шынбайын Қызметіңе мен тайын Кінді қалын түгілген Ана жерім шынбайын Әр заманға бір заман Күллер өтер арадан Сен де арман етерсең Сол күллерге жетерсең Балалығым ұлай соғып ағып барадыр Терезе дейінші қыз бар сұртыңнан бағып Достар менен ойнап күліп жүрген шынбайым Терезе дейінші қыз бар сұртыңнан бағып Достар менен ойнап күліп жүрген шынбайым Туған жерім шынбайым Қызметіңе мен таян Кінді қаның төгілген Ана жерім шынбайын Әр заманға бір заман Күллер өтер арадан Сен де арман етерсең Сол күллерге жетерсең Сен де арман етерсең Сол күллерге жетерсең Шебер атқарылған қосық кеуілден кеуілге жетіп барары сөзсіз. Көрсетуіміздің бүгінгі санында да сіз сүйіптің айтығын қосықлардың бір ақында толығырақ мағлұматлар беруге әрекет еттік. Есет өтеміз көрсетуіміз Қарақалпақстан Республикасы композиторлар ауқамы һәм Дауыт Байқаев атындағы жәмиетлік фонды менен біргелікте даярланбақта. Осы орында көрсетуіміздің бүгінгі саны өз жұмағына жетті. Хош, сау, саламат болын. Ашау екөйлегің ә